Kaspi KZ-тегі магазинде бар карточкаға тауарды қалай қосады? Kaspi KZ-тегі магазинде басқа серіктестерде бар тауарды сата аласыз. Ол үшін жеке карточканы жасаудың қажеті жоқ. Ол үшін Kaspi Pay қосымшасында магазин сервисіне өтіп, тауарлар бөлімін таңдаңыз. Қосу деп басып, тауардың атауын енгізіңіз. Тізімнен лайықты карточканы таңдаңыз. Тауарыңыздың сипаттамасы ондағы ақпаратпен сәйкес келетініне көз жеткізіңіз. Бағасы мен әр қоймадағы қалдықтың санын енгізіңіз. Тауарлар қосу деп басыңыз. 15 минуттың ішінде тауарыңыз сатылымға шығарылады. Осылайша, Kaspi KZ-тегі магазинде бар карточкаға тауарды оңай әрі жеңіл қосуға болады.